Бұдан былай есірткі зертханасын ұйымдастырушылар өмір бойына бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ішкі істер министрі Ержан Сәденов осындай ұсыныс білдірді. Ақпарынша қазір елде нашақорлық дерегі күн санап артып барады. Соңғы 10 айда 3193 адам есірткішін сотталған. Қатарында кәмелетке толмаған 6 бала бар екен. Тағы 26 жасөспірім жауапкершілікке тартылған. Мәжіліс қабырғасында өткен үкімет сағатында заң жобасына бірқатар өзгеріс енгізу қажеттігі айтылды. Қоғамдағы кесел елдің жолын кесу үшін жазаны қатаңдату керек дейді министр. Қазір есірткі зертханаларын ұйымдастырушылар есірткіні өткізу мақсатында бір топ адаммен және аса әрі көлемде әзірленгені үшін 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырады. Ұсынылатын түзетулерде осы әрекеттер 15 жылдан 20 жылға дейін немесе өмір бойы бас бостандығынан айыру жазасымен дәрежелінетін болады. Есірткі сатуды бизнеске айналдырып алғандар қатарында құқық қорғау қызметкерлері де бар. Мәжіліс депутаты Снежанна Имашеваның сөзінше бүгінде 11 полицей ұсталған. Тәртіп сақшыларының өзі заңсыз сауданы табыс көзіне айналдырған деді депутат. Қазір Қазақстанда есірткіні тек қоғамдық орындарда ғана пайдалануға тыйым салынғанын еске салды. Алайда бұл зиянды затқа тосқауыл болмай тұрғанын жеткізді. Здесь мне не депутат. Бұл жерде депутаттардың пікірі екіге жарылды. Біреулер әкімшілік жауапкершілікті енгізуді ұсынса, екіншілері сол қалпында қалдыруды қолдап отыр. Заңнама комитеті бұрыннан бар, қылмыстық жауапкершілікпен қатар әкімшілік жауапкершілікті де енгізу қажет деп санайды. Нәтижесінде қоғамдық орындарда есірткіні медициналық емес қолдану қылмыстық заңмен, ал қалған жағдайларда үйде, көлікте, клубта, тезекшілер үйінде әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Мұның бәрі есірткіні медициналық емес мақсатта пайдалануға сөзсіз және толық тыйым салуды қамтамасыз етеді.